Meni vitip berip көзі берді. Төбелескен кісі шыдыраққа өкпіл емес болар. Төбелескен екенсің мойында, оның несін жасырасың? Төбелескем жо. Төбелессе несі бар? Соны да сөз қып. Дала сізді қалай оқытты? Дала маған көруді, естуді, ойлауды түгел оқытты. Көруді қалай оқытты? Ана төбенің басына шыға қой, сонысын білесің. Кеңсенің алдында бригадирдің аты байлаулы тұр, дұрыс па? Ұстахананың қасында сенің әкеңнің есегі тұр, дұрыс па? Енді оңға бұрыл. Табын суға қарай бет алды, дұрыс па? Оразқұл үйінің төбесіне шығып бақшасын күзетіп отыр, дұрыс па? Дұрыс. Ал естуді қалай оқытты мұнарата? Кәні, тыңдап көрейінші. Рысқал Қалиханға ұрсып жатыр. Аулың сенен іргелі, шай көйлегің бір мәлі, айтарыңды айтып қал. Қалихан үйде ме? Ол жер жұтқыр қаңғыбас иттің күшігі. Мектепке кеттім деп алдып, портфелін үйге тастап қаңғырып кетіпті. Отырмын ғой. Рас, ұрсып жатыр. Өлең айтып отыр еді, сосын ұрса бастады. Дала сізге оқуды қалай оқытты? Мен бұлтқа қарап оқи алам. Бұлтта жазу бола ма? Сонда не деп жазылған? Онда оқу керек деп жазылған. Дүниенің бір бұрышында құстар өз ұясын салып, балапандарын ұшырып жатыр. Екінші бұрышында қыз сүйген жігітін күтіп отыр. Ал біреулер сапары шегіп барады. Оқысаң соның бәрінің сырын білесің.